масқара. Ғалымдар Марстан қорқынышты дүниелер тапты. НАСА мамандары Марста түсірілген қорқынышты суреттерді жариялады. Осылайша, ғалымдардың ең қорқынышты күдіктері расталып отыр. Бұл дегеніміз, қызыл ғаламшарда тіршілік болған деген сөз. Уфолог мамандар болса, Марстағы адамдар, ал вулкандардың атқылауынан қаза тапқан деген қорытындыға келді. Ал вулканның атқылауына албастероидтың Марспен соқтығысуы себеп болған. Осының нәтижесінде ондағы тірі адамдар мен жануарлар күйіп пісіп, ескерткіштерге айналған. Ғалымдардың бұл қорқынышты күдіктерінің расталуына НАСА-ның Марста түсірілген суреттерді жариялау себеп болып отыр. Суреттерді мұқият қарасаңыздар, аударылған әйел, оның қасында кішкентай бала жатыр. Бұл дегеніміз күтпеген жерден болған ақырзаман. Адам қалдықтары Ломоносов ойығының жанынан табылған. Ал бұл ойық ғаламшарға астероидтің құлау нәтижесінде пайда болды. Мұндай алып астероидтің құлау салдарынан цунами, сілкініс, сондай-ақ вулкандардың атқылауысында қауіпті апаттар орын алған. Vista News мамандарының айтуынша, Марс ғаламшарының тұрғындары ежелгі жер бетінде өмір сүрген Помпей халқы сияқты жаппай ажал құшып, ескерткіштерге айналып кеткен. Сол кездерде жер бетін этновулканның атқылауынан лава, от басып қалған болатын. Құрметті достар, сіздердің пікірлеріңізді күтемін. Назарларыңызға көп рахмет. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.